Жамылып өнердей шекпенді артына қалдырар көп белгі. Саңлақтар қонақта болатын назарда жұлдызды жексенді. Армысыз телекөрермен бағдарламамыздың бүгінгі қонағы әлемін әуезді ән сұлу сазбен әрлеген сегіз қырлы бір сырлы азамат. Бойына біткен таланты оны танымал әнші ретінде қалыптастырды. Әрі сазгерлік қырын жетілдірді. Бір ғажабы тағдыры өзі секілді өнерлі арумен тоғысып, бүгінде жұлдызды отбасыға айналып отыр. Ол көп балалы әке және бірнеше биік белестерді бағындырған шәкірттердің шебер ұстазы. Мәдениет саласының үздігі Қуаныш Қисметов бүгінгі біздің мейманымыз. Бәрекелді. Қош келдіңіз Қуанышаға. Біздің жұлдызды жексенбі хабарына көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй тамаша бәрі де. Жексенбі деген жалпы аптаның бір демалатын, адамның жанын рахатқа бөлейтін бір күн ғой. Ал сіздің жексенбі өзінің атына сай өте ме? Әрине, былай біз өнер адам болғандықтан да жексенбі күндерінде де көбіне қолдарымыз тимей жатады. Өйткені концерті бар, жалпы халықтың өзінің бір қалауымен үлкен тойларда жаңағы сол уақыттарда жүріп жатқан жайымыз болады. Бірақ дегенмен жексенбінің кешінде біз отбасымызбен түгелдей үйге жиналып, өзіміз балаларымызға кішкене көңілімізді бөліп, қолымыз тиіп жатса күндіз бір балаларымызға көңіл бөліп, жаңағы ойын сауық орталықтарына апарып, одан қалса мынау өзіміздің саяжайларға апарып, демалтып, бірге уақыт өткізуге тырысамыз. Отбасыға қашанда көңіл бөлу керек. Жаңа ғана қандай туынды орындап жаттыңыз? Жаңа туынды енді ол осы жақында шықты. Өзімнің жүрегімнен шыққан дүние, бірақ әлі де тұсауы кесіліп, ән болып шыға қойған жоқ. Өйткені осы біздің өзіміздің облысымыздың белгілі бір жұлдызы Жаңылсын Хасанова деген тамаша әншіміз бар. Соның өзінің сұрауымен, өзінің өтінуімен «Өмірім, өнерім» деген ән. Енді оның сөзін жазған өнердегі ағамыз, Мұнайдар Балмолда ағамыз сөзін тамаша етіп жазып берді. Соған шыққан ән. Бәрекелді, енді әлі де толықтай піспеген бір туындының бірі деп атауға болады, иә? Болады. Қазір көрермендер үшін бір әдемі әнді репертуарыңыздан ұсынсаңыз, кейін сұхбатымызда одан әрі жалғайтын боламыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар, арнадан ауыспаңыздар. Мәңгі болсын.
болсын бірге жан жарымыз достық сыйластықты жалғастырсын міне енді біздің балаларымыз досым асыл досым менің артар өмірде мол сені досым арамыз ашылмай қуанышым көп болсыншы сені Қуаныш Лабейұлы, сіздің өмір баяныңызға қысқаша шолу жасайықшы. Қай топырақта түледіңіз және осы өнер жолына сізді баулыған жан кім? Әрине, енді біз ішкі бөкей деп айтамыз, бөкей ордасы негізгі түп тамырымыз сол жерден. Ата-анамның туып өскен жері сол бөкей орда, Бесен деген ел бар, Жиеққұм деген жер бар. Сондан түлеп шыққан, енді одан кейін орталыққа қарай Жәнібек деген елге олар көшіп отбасын құрғаннан кейін сол Жәнібекте мен дүниеге келдім. Өзім қарапайым малшының баласымын, қазақтың төрт түлігінің ортасында өскен баламын. Ата-анаңыздың өнерге ешқандай қатысы жоқ? Өнерге қатысы жоқ дегенде мал шаруашылығымен айналысқан, бірақ дегенмен де анамына енді қанмен берілген ән шырқайды, ән айтады. Содан да дарыған болар деп ойлаймын ағашылардан да. Енді Жәнібекте орталықта туып өскендіктен де біздің енді балалық шағымыз кеңес одағы кезі болғандықтан да біз орыс мектебін оқыдық. Орыс мектебінің қабырғасында жүргенде мен шатаспасам осы төртінші сыныптың шамасында деймін. Пионерлер үйі деген ашылып бізде аудан орталығында. Сонда ең бірінші мен өнерге баулыған Сәния Ғайнуш қызы, Ғайнушова деген апайымыз, ол әлі де бар. Осы Жәнібек орталығында қазір енді үлкен ардагер, бірақ дегенмен де сол өзінің зейнетке шыққанға дейін бала тәрбиесімен айналысты. Ең бірінші өнерге баулыған сол кісі деп есептеймін. Өйткені сол ұстазымның арқасында мен ұлттық құндылықтарды жалпы дәстүрдің неге келін қазақи дәстүр оның ішінде біздің заманымызда сиқырлы қазан деген болып жігіт сұлтаны болып соның бәріне мен дайындап қатыстырды. Одан қалса енді малдың ортасында өскендіктен де атқа шаптық, бәйге аламан бәйгелерге қатысып жүрдік. Енді одан бертін келе эстрадалық бағытқа қарай Талғат Серікұлы деген бар. Қадырәлиев Талғат Серікұлы. Сол кісі енді мектептен 9-шы сыныптың шамасында өз қолын алып эстрадаға қызықтырып, ол кезде енді бізде синтезатор дейміз ғой, сол синтезаторда ойнауға үйретіп баулады. Тек қана өнерге емес, ғылымға да бет тұрғызған ол марқұм Меңдіхан Мергенбайқызы Нагимова. Осы енді біздің батыстағы өнерлі азаматтардың бірі 70%-ын сол кісі дайындап шығады десе айтуға болады, бәрі де келіседі, оны мойындайды да. Қазіргі шәкірттеріңізге де осындай тұлғалар секілді болуға тырысасыз, иә? Әрине. Осы жандардан тәлім тәрбие алып, тәжірибеден өтіп, иә? Енді Жәнібектегі жерлестеріңізге, ұлағатты ұстаздарыңызға, олардың ұрпақтарына осы экран арқылы сәлем жолдауға болады. Біз дұғай-дұғай жалынды сәлем жолдаймыз. Енді репертуарыңызда туған жерге арналған әндердің саны көп пе? Жалпы ән шығару өнерінде мен көбіне патриотикпін. Өйткені патриоттық тақырыпта әндерді көп шығарам. Сондықтан да оның ең бірінші осы Жәнібектің топырағында, сол жаңа мәдениет үйінде қызмет жасап жүрген кезде «Ұлы дала тыныс» деген ән шықты. Енді ол сол 94-95 жылдары бір тәуелсіздік алғаннан кейін қиын заман, қиын кез, өйткен жаңадан жаңа тәй-тәй басып келе жатырған мемлекет әлі де болса дұрыс бағытын таба алмай, немесе сол жаңағы ұстаздарымыз да айлап жылдап бір
еңбек ақысын алмай жүрген кезде ұлы дала тыныс деген жалпы біздің қазақтың даласының сол кездегі бір мың мұқтажын шырқайтындай ән. Енді одан бері қарай әндер шығып жатыр, сағынышым ауылым деген ән бар. Және де осы күні кеше маусым айы болар, шатыспасам маусым айында Жәнібек жер жанатын деген ән шықты. Ешқандай жерде орындалмаған, қазір біздің сахнамызда тұсау кесіледі. Құрметті көрермендер, Қуаныш Мырзаның жаңа әні, қабыл алыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Шаңырағыңыздың шаттығы да өнерлі жандардың қатарынан болып, бағыңыз еселеніп, Раушан есімді нәзік жандымен бас қостыңыз. Енді көпшілік сүйсіне қарайтындай отбасысыздар ғой. Жалпы таныстық қалай басталды? Осы өнерге алғыс айта аласыз ба? Осындай жанды жолықтырған. Әрине, ол екеуімізді, Раушан екеуімізді табыстырған ең бірінші өнер.
сондықтан да енді біз қаншама бір елден, бір жерден болғандықтан да, бірақ сол бала кезімізде бір-бірімізді кездестіріп көрмеген екеміз. Бізді жалпы қосқан ол студенттік шақ, бір-бірімізді табыстырған. Содан кейін мынау бір-бірімізбен жақынырақ әңгілесіп танысудың бір себепкері болған ол 2001 жылы, мен шатыспасам, осы біздің облысымызда аудан күндерінің концерттері болып жүрді. Сол уақытта бізді осы Оралда оқып жатқан өнерлі студенттер деп арнайы жәрмеңке шақыртып алды. Менің оқу бітірген жылым болу керек, шатыспасам. Содан ауданға барып, сол концертке қатысып, дайындалып, оны осы облыс орталығына келіп қойып, сол уақытта екеуміз бір дұрыстап, әңгімеміз жарасып, сол уақытта тек сөз айта бастаған кезіміз. Енді сіз әнші әрі сазгерсіз, иә? Осы сіздің музаңыз, шабытыңыз, жарыңыз шығар, иә? Жарыңызға арналған репертуарыңызда әндер бар ма? Бар, құдайға шүкір. Енді ең бірінші ән ол өзіміздің облысымызға белгілі, біздің Бөкей орданың ерке қызы деп айтамыз, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қауымдастырған профессоры Жансая Мусина деген айтыскер ақын қызымыз бар. Сол Жансаяның сөзіне жазылған «Біз бақыттымыз» деген ән. Ең бірінші осы екеуміздің отбасымызға арнайы жазылған ән. Бәрекелді, ендеше Раушан ханымды сіздің жаныңызға шақырып, бір әдемі ән тыңдайық. Кейін Раушан ханыммен де әңгіме жарастыра жатармыз.
Бағдарламамыздың қонағы белгілі әнші Қуаныш Қисметов және жаңа ғана жұлдызды жұп болып әдемі дуэт орындаған Қуаныш Мырзаның аяулы жары Раушан Қуаныш Алиева. Қош келдіңіз, Раушан ханым. Енді өнер адамының жары болу қалай екен? Алдымен сол сұрақтан бастайықшы. Мен үшін бақыт. Ешқандай қиындығы жоқ. Ауыртпалық жоқ па? Ешқандай ауыртпалық жоқ. Себебі біз бір-бірімізді өте жақсы түсінеміз. Жақсы. Енді сіздер облысымыздағы осы көпшілік сүйсініп қарайтындай көп балалы жанұясыздар, иә? Қанша ұл, қанша қыздың ата-анасы боласыздар? Құдайға шүкір, екі қыз тәрбиелеп отырмыз, үш ұлымыз бар. Аллаға шүкір, өсіп келеді. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны біледі дейді. Олар да сіздер секілді осы өнерден алыстамайтын шығар? Жоқ, біз өнерге баулымаймыз ешқайсысында. Неге? Өздерінің, әр баланың қазір көзі ашық қой, ойы, ұшқыр, өздерінің таңдауын жасайды. Дегенмен енді бесеуінің ішінен біреу осы өнерге жақын болатын шығар? Қай баладан көбірек осы сахнада өнер көрсетеді деп? Барлығының бойында өнері бар, бірақ біз ешқасында баулымаймыз, ешқасында бәрде жақсы айтады әнді. Үлкен қызымыз әсіресе көбіне мәдени шараларға, байқауларға облыстық қатысып жүреді, өзінің оқып отырған мектебінің атынан. Бірақ өзінен жайлап сұрасақ, балалардың ешқайсысы өнер таңдап тұрған жоқ. Жақсы. Әдетте көп балалы жанұялардың ата-аналары үйде бала тәрбиесімен отырады. Енді сізге қарасам, білдей бір оқу орнында ұстазсыз. Әрі Қуаныш Мырзамен бірге өнер көрсетіп те үлгеріп жүресіз. Тіпті облыстық аналар кеңесінің мүшесісіз, иә? Ал баланы кім қарап жатыр? Құдайға шүкір дейміз, біздің бір бақытымыз бар. Ол біздің үйдегі ата-анамыз. Біз ата-аналарымыздың қолында тұрамыз. Балаларымыздың барлығын осы кезге дейін өсіріп беріп жатырған біздің ата-аналарымыз. Біз маңдайымыз жерге жеткенше оларға алғысымыз шексіз. Егер олар болмағанда бүгінгі күндей тұлға болып, абыройлы болып, білімді білікті болып жетілер ме едік. Барлығы сол үлкен кісілердің арқасы. Мен қазіргі жастарға айтқым келеді, қоғамдағы өзекті мәселелердің бірі ата-аналарынан бөлек шығуға асығып жатады. Қандай бақыт ата-анаң қасыңда болғанда, қасыңда жүрген кезінде, тірісінде оларды сыйлап, бағып, қағып, олармен бірге тұрған қандай бақыт. Мен үшін ол бақыт, оларға алғысым шексіз. Бәрекелі, сіздерді үнемі қолдайды, көмектеседі. Енді осы сәтті пайдалана отырып, енді үнемі жастарға осы ақыл кеңес айтып, өздеріңізден үлгі келтіріп жүресіздер ғой. Бақытты, жарасымды, өнерлі жанұя болудың қыр-сыры қандай? Формуласын айтсаңыз. Бақытты болудың үлкен ешқандай формуласы жоқ. Ең бірінші жаңадан отбасы болсын. Қарыштап дамып келе жатырған отбасы болсын. Барлығына татулық пен сабырлық және екеуінің арасындағы үлкен махаббат, жылдан жылға махаббат толысып сыйластыққа айналу керек. Содан басқа еш нәрсе қажет емес. Татулық пен бірлік болған жерде отбасының бар арманы, мақсаты орындалады. Қуаныш Мырза, келісесіз бе, әлде алып қосарыңыз бар ма? Жоқ, әрине келісемін. Ең бастысы бірлік отбасында. Үлкенді құрметтеу, үлкенді сыйлау, үлкенге деген өзіңнің балалық махаббатымды беру, сондықтан да ата-ананың алғысын алғаннан кейін ол балаларда сонымен өзіміздің балаларда сол ізбен жүреді деп ойлаймын. Және ата-анаң қасында болған кезде үнемі өзің үлкен болсаң да ата-анаңды жақсы көретініңді, үнемі жақсы көретініңді айту керек. Себебі олар өмірден озып кеткеннен кейін болады ғой, бәріміздің мысалы әкем қазір жоқ, мен күнде өлейін. Қазір есейгенде ғана түсініп атам, жастарға да ақыл ол айтқым келеді. Қастарында жүрген кезде жақсы көремін деген бір ауыз сөзді айтып жүру керек. Енді бір-біріңізге де үнемі айтып жүретін шығарсыздар, иә? Әрине, енді. Енді екеуіңіздің бірге шырқаған әндеріңіз жалпы көп пе? Жаңағы көріп, қолдаушылар келіп, соның ішінде бір бізге бір ерекше сыйластықпен қарайтын Светлана Меңдіғалиқызы Бахишева деген апамыз бар. Сол кісі біздің отбасымызға арнап бір тамаша сөз жазған екен. Сол наурыз айында жаңадан ән туып, өзіміз жайлы. Бәрекелді, ендеше Қуаныш Мырза, жаңа ғана хабардың басында туған жерге арналған әннің тұсауын кескен болатынсыз. Дәл қазір құрметті көрермен аяулы жары Раушан ханыммен бір әдемі әннің тағы да тұсауын кеспек. Бізбен бірге болыңыздар, арнадан ажырамаңыздар.
Шлабибула. Талай шәкіртке қанат бітірдіңіз. Алдыңызға келген былайша айтқанда балапанды үлкен қыранға айналдыру ол екінің қолынан келе бермейді. Енді жарыңыз Раушан ханыммен бірге осы күнге шейін қанша шәкіртті тәрбиеледіңіздер? Енді ең бастысы бұл біздің алдымыздағы жол салып кеткен ұстаздарымыздың арқасы деп есептеймін. Өйткені топ құруды ол әрбір топтың, вокалдық топтың мәнін, олардың дауысқа бөлінуі, партитура шөнінде мен, мысалы, өзімнің ұстазым Дума Байтілеуіптен үйрендім. Оны мойындайым да, өйткені сол кезде біздің облысымызға бір жарқ етіп шыққан топтардың бірі Жасқыран деген топ болды кезінде. Сонау Астанаға қазір орналасып, өздері әрін тағдыр боласын әрбір жаққа кетеді ғой. Сол кісіден мен үйрендім қалай болатынын бәрін. Сол кісінің ізімен жүргім келді, сондықтан да ең бірінші алғашқы топтардың бірі болып Дарын деген топ құрдым. Олар енді ол кезде музыкалық білімі жоқ, басқа мамандықта оқитын студенттер болды. Бірақ дегенмен сол облыстық деңгейде өнерлерін көрсетті. Одан кейін өздері өнерді жеке-жеке ары қарай жалғастырып, мынау Дәуренбек Мерғалиев сияқты балаларым жас қанаттан алтын қанатын алды. Қазір енді Алматының төрінде, жақсы өнердің төрінде жүр. Жүргенов атындағы, Темірбек Жүргенов атындағы біздің өнер академиясында қызмет жасайды. Енді одан ары қарай тағы да Дарын деген топ болды, квартет. Одан кейін Екі Қорған деген топ болды, Інжу деген топ. Енді күні бүгін осы ең бір топтардың кенжебайы деп айтамын, өйткені Махан Бенд деген топ бар. Осы біздің университетіміздің үшінші курс студенттері. Енді қадам басып келе жатырмыз. Қазіргі таңда сол жастармен жұмыстанып жатырсыз. Енді болам деген баланың бетін ақпа белін бұ дейді қазақ, иә. Өнерлі жанды тану да өнер. Сіз шәкіртті таңдап өзіңізге шақырасыз ба, әлде алдыңызға келген әр адамды осы өнерге баулуға тырысасыз ба? Университет қабырғасына келгеннен кейін бізде көбіне бірінші курста талант бар деген бір байқау бар. Бірінші курстың балалары қатысады. Сол қатысқан кезде бойына бір-бірімен дауысының сәйкестігіне сол конкурста енді көрініп тұрады ғой бәрі.
есейді құрдас құрбылар. Достасты ғазиз жандармен уақытың асыл морасы. Достықтың оты лауласын, жастықты кеткен қырасы. Ұрпақтар әрі жалғасын, достықтың туын шынайы. Биікте ұстау мәртебе, сендермен келер шырайым. Достарым өзің бар кезде, сендермен келер шырайым. Достарым өзің бар кезде, тоғысы жолдар сандарау. Достыққа сыйлас ұласқан, мүмкін бе досты аңсамау. Сағынған сәтте сырласқан, табысқа жетіп өрлесе, қуанар досшым жүректен. Жалғасар достық келеше, ұрпақтар барда ілеске. Достықтың туын шынайы, биікте ұстау мәртебе. Сендермен келер шырайым, достарым өзің бар кезде. Сендермен келер шырайым, достарым өзің бар кезде. Ал жігіттер, бұл жұлдызды жексенбі хабары. Қош келдіңдер. Бүгінгі кештің ең басты қонағы ол өздеріңіздің ұстаздарыңыз, Қуаныш Қисметов мырза. Қуаныш мырза қандай ұстаз? Жалпы қатал ма? Біздің Қуаныш Шалабиұлы әкеміз, яғни ән әкеміз, өте мейірімді адам. Сырт көзге қарағанмен де ол қатал көрінсе де, ал шын мәнінде өте мейірімді адам. Сіздерге көптеген талаптар қоятын шығар, ә, өнер барысында? Өнер барысында, ә, көптеген талаптар қойылады. Неге десеңіздер, алда жарыстар бар, соған міндетті түрде толықтай дайындалуымыз керек. Жарыс болған кезде де, өзіміздің ұстазымыз болған кезде де талаптар қойылады әрине. Жақсы, сіздерге осы жарыста жүлделі орын иеленуіңізге тілекшімін. Енді біз қазір Қуаныш мырзаға ұстаздарыңызға әдемі тілек жолдасақ. Ән әкеміз Қуаныш Шалабиұлына біздер алда уақытта шығармашылық табыс, отбасына бақыт, көптеген шәкірт тәрбиелеп, талай биіктерді бағындыруына тілектеспіз. Және бәріміз бірге біз сізбен мақтанамыз. Биікте ұстау мәртебе, сендермен келер шырайым. Достарым өзің бар кезде, сендермен келер шырайым. Достарым өзің бар кезде, достарым өзің бар кезде. Құрметті көрермендер, жұлдызды жексенбі хабары сіздермен бірге. Бүгінгі біздің қонағымыз, тағы бір мәрте қайталап өтейін, белгілі әнші Қуаныш Қисметов. Қуаныш Лабиұлы, енді алдымен әншілік қырыңыз байқалды, ал сазгерлік қабілетіңізді қай жастан байқадыңыз? Жалпы сазгерлік қабілет ол мектептің жоғары сыныптарында байқалды. Соның ішінде енді 1995 жылдары осы мен аудандық мәдениет үйінің қабырғасында жүргенде ең алғашқы болып Туған жер деген ән болды. Одан кейін Ұлы дала тынысы, осы
сондай әндермен басталды. Қазір енді үлкен сахнада орындалып жүрген әндер бар. Оның ішінде енді республикалық деңгейде мынау мана айтып өткен өзіміздің шәкіртіміз дейміз, Дәуренбек Мерғалиев сынды қазір енді осы 2019 жылы мамыр айында Ақбота Керімбекова сағынамын деген әнімізді орындап жүр. Енді облысымызға белгілі үлкен-үлкен әншілер бар, солар орындап жүр. Еркін Өтегеновтей осы Ақжайықтың жарқын ұлдарының бірі. Жақсы, Қуанышұлы Абибұлы, үлкен рахмет айтамыз сізге. Осылай шығармашылығыңыз жағымды жаңалыққа толы болып, жанұяңызбен осы облысымыздың көз тоймайтын осы көзайымы болып жүре беріңіздер. Біз хабарымызды аяқтайық. Қадірлі көрермен қауым, бүгінгі біздің қонағымыз белгілі әнші, мәдениет саласының үздігі Қуаныш Қисметов болды, және аяулы жары Раушан Қуанышәлиева ханыммен бірге әдемі әндерін тыңдаған болатынсыздар. Біз сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамыз. Әр жексенбіні жұлдызбен өткізуге шақырамын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жерім елім, сағынышым ай. Сенде өткен балғын бала шақтарың. Арман құсым менің, алып ұшып ай. Жетелеген қиян сәтке қасқағым. Бірге өскен бауырларым, туған жерімде. Сендер барда таусылмас арман. Жасты өткен ауыл әнім асу беліңде. Әкем анам іздері қалған. Туған ауыл ән боп жазылмай дастан. Жолдасаң да өмір өзен майданға. Саған ғашық жан боп жаным мұңдасқан. Туған жері ыстық емес қай жанға. Бірге өскен бауырларым туған жерімде. Сендер барда таусылмас арман. Жастық өткен ауыл әнім асу беліңде. Әкем анам іздері қалған. Бірге өскен бауырларым туған жерімде. Сендер барда таусылмас арман. Жастық өткен ауыл әнім асу беліңде. Әкем анам іздері қалған. Жастық өткен ауыл әнім асу беліңде. Әкем анам іздері қалған. Әкем анам іздері қалған.